Бәріңе сәлем, бүгінгі шығарылымда кунг-фу футбол жайлы фильмге шолу жасайтын боламыз. Біздің еңбегімізді бағалап, лайк басып тіркеле кетіңіз. Фильм 1981 жылы Шанхайда футболдан өтіп жатқан финалды ойыннан басталады. Осы турнирдің басты жолдызды алтын аяқ деген атпен танылған жігіт Фен шешуші соққыны теуіп, гол сала алмай мүлт кетеді. Оның командасы ұтылады. Феннің бұл әрекеті арнайы жоспарланған іс еді. Киім ауыстыру бөлмесінде оған оның әріптесі қисық тепкен үшін қомақты сумма беріп сатып алады. Бірақ бұл жігіт соңында Фенді әдейі жаман қылып көрсетіп оны сатып кетеді. Жеңіліске күйінген жанкүйерлер алаңға жүгіріп қателік жасаған Фенге жабылып аяқтарын битамен ұрып жаралайды. Осыдан соң Фен ақсақ болып қалады. Арада 20 жыл өтеді. Сюм аумақтық футболдың бастығы болып жоғарыға көтеріледі және жақсы ақша табады, ал Фен алған жарақатынан айыға алмай сол күйі футболдан кетіп Сюмға жұмыс іздеп барады. Журналистерге сұхбат беріп болған соң оған келген Феннің басына аяғын қойып намысына тиеді. Фен бұрынғы әріптесінен кішірейіп бапкерлік жұмыс сұрайды, бірақ Сюм оны кері қайтарады. Көшеде сандалып келе жатқанда ол футбол матчын көріп қалады. Және сол көшеде аула тазалаушы Син бар еді. Син кунг-фуды кәсіби түрде меңгерген жігіт және осы ісін басқаларға үйреткісі келеді. Ол Фенге келіп кунг-фу сабағын үйренгім келе ма дейді. Осы кезде Фен оның ісін кекетіп керек қылмайды. Син оған осы маңда құлаған қызды көрсетіп, егер ол кунг-фуды білгенде бұлай болмас еді деп айтады. Син Фенге қайта кунг-фуды түсіндіре бастайды. Бірақ ол қайта күліп оның визиткасын қолындағы қалбыр ыдысқа салып жігітке лақтырады. Ал Син оны аспанға теуіп қайтып келместей қылады. Әркім өз жөнімен кетеді. Син өзінің арманындағы кроссовкасын көреді. Жігіттің қарны аш, бірақ ақшасы жоқ. Көшеде бәліш сататын дүкен бар еді. Аспазы Муй атты қыз еді. Син оның тамақ жасаудағы шеберлігіне қарап тамсанады. Жақындап келіп, оның бір-екі тамағын жеп төлем ретінде бұджет болған кроссовкасын қалдырады. Тиісінше дүкен иесі сатушы қызға ақысын дұрыс алмаған үшін айғайлайды. Муй кроссовканы мусорға лақтырып, біраздан соң қайта Синге жөндеп әкеп береді. Син берілмейді, ол өзінің жұмысын би мен ән арқылы үйретуді ойлайды. Осы идеясын таныс бауырына айтады. Бастапқыда келіспей, біраз айғайласқанымен Син оны көндіреді. Екеулеп шаулиндерше киініп, кафе сахнасында төбелес өнер жайлы өлең айта бастайды. Бұл әндері жергілікті бұзақыларға ұнамай, оларды ұрып тастайды. Осы сәтте Фен қабырғаға қадалған қалбырды байқайды. Ол бұл соққының авторы Син екенін біледі және оның басына жақсы бір идея келеді. Ол кунг-фушы жігіттерден футболдан команда жинап турнирге қатысуды жоспарлайды, ал оны жеңген адамға $1,000,000 берілетін. Син көше бандиттерімен тіресіп қалып, оларды өзінің төбелесі өнерімен таң қалдырады. Біраз уақыт өткен соң Фен Синге келіп өз ұсынысын білдіріп оны көндіреді. Командаға қалған ойыншыларды олар Синнің бұрынғы кунг-фумен айналысқан достарының арасынан іздей бастайды. Алты досына барып ұсыныс жасағанмен олар келіспейді. Бірі қазіргі жұмысын қимайды. Бірақ біраздан соң олар өздерінің кезіндегі фотоларын еске алып Синнің ұсынысына келіседі. Син мойда қалған кроссовкасын алып, командаластарымен жаттығуды бастап кетеді. Алғашында олар футболды жақсы ойнамағанымен, Феннің баптауымен бір-екі күнде үйреніп алады. Фен өз командасының деңгейін көру үшін көше бұзақыларымен матч ұйымдастырады. Ойын тәртіпсіздікке өтіп, Феннің командасының ойыншылары таяқ жейді. Бірақ Син және оның достары тезірек жиналып жеңіске жетеді. Қарсылас команда жеңілгенін мойындайды. Син мен Мой қалада қыдырып жүргенде, Син қызға бай болған кезінде саған осы киімді әперер едім деп уәде береді. Кейін Мой сұлулық салонына барады. Фен болса бұрынғы әріптесі Сиумға келіп, өз командасымен ойнауға ұсыныс жасайды. Қызық көріп Сиум ойынға келіседі. Матч алдында Сиум өз футболшыларын су ішінде ерекше әдіспен жаттықтырады. Бірақ бәрібір бұдан пайда болмай, ойында 40-0 есебімен жеңіліс табады. Осы жеңісті тойламаққа олар жиналады. Мойдың жаңа түрін көрген бастығы оған ұрсып, осы ісін анасына жеткізетіндігін айтады. Қапаланған Мой Синмен айрылысады. Сюм Феннің командасындағы алтын аяқ ойыншы Синді сатуды сұрап, қомақты ақша ұсынады. Бірақ Фен 20 жыл бұрынғы қателігін қайталағысы келмеді және ақшасынан бас тартады. Син Мойды іздеп оның жұмыс орнына келеді. Келсе қызды таппайды. Бастығынан сұраса, ол оны өлтіріп тастады дейді. Ашуланған Син оның дүген тақтайшасын бір ұрады. Сосын бастық жай ғана оны қуып жібергендігін. Финалдық матч күні келіп, Сюн мен Феннің командасы кездеседі. Матч алдында Сюнның командасы тыйым салынған допинг қабылдап, өздерінің жылдамдықтары мен соққыларын күшейтеді және бұл қарсыластарына зиян тигізді.
Ойын бойы Сиумның ойыншылары ереже бұзғанымен төреші ештеңе байқамағанда жүре береді. Өйткені олардың барлығына ойын алдында Сиум пара беріп қойған еді. Жараланған ойыншылар киім ауыстыру бөлмесіне келеді. Қандай жарақат алмасын олар ойынды жалғастырамыз деп отырғанда, араларындағы біреуі кетіп қалады. Екінші тайм басталады. Феннің командасының қақпашысы керемет сейв жасап командасын құтқарады. Алайда өзі жарақат алып, матчты жалғастырмастай болып, оны ауруханаға алып кетеді. Төреші бапкерге келіп, егер қақпашы таппаса, ойынды тоқтатып, жеңісті қарсыласқа беретіндігін жариялайды. Оларды қосалқы ойыншы жоқтығын білетін қарсылас команда жеңісін тойлай бастайды, бірақ бір сәтте Мой пайда болып қақпаға тұрады. Негізінде Мой мүлде футбол ойнап білмейді, бірақ өзінің кунг-фу өнеріме реакциясында сенеді. Ол қақпаға келген соққыны шеберлікпен айналдыра отырып, Синға пас шығарып береді, және Син жеңісті голды соғады. Олар чемпион болады. Осыдан соң газет беттерінде танылған олардың өнерімен халық шұғылдана бастайды. Кунг-фу ел ішінде таралып, кезінде керек қылмағандар Синнен үйренеді. Бүгінге осы, арнаға жазылып лайк басуды ұмытпайық. Біздің видеоларды қарап жүріңіздер. Келесі видеода кездескенше аман сау болайық.